Сәлем, достар! Біз қазір бәріміз бірге отбасымызбен және де менің нағашыларыммен бәріміз Түргенге баратын боламыз. Сондықтан лайк басып, комментарий қалдырып, видеоны соңына дейін көріңіздер. Міне, достар, біз машинада келе жатырмыз. Біз трассаның бойындағы заправкаға келіп, машинаны міне, мороженое алып келе жатыр. Аш. Маған, маған. Бәрі бірдей. Бірдей деймін. Вот «Золотой стандарт», дәмі өте дәмді. Баршаңызға, сіздерге кеңес беремін жеуге. Прям стаканчик сияқты, бірақ кішкентай. Бірақ дәмді прям. Мына жақта осы суды қойып қойып, Малика, мына жақта Раяна. Вкусно? А? Вкусно? Да или нет? Нет. Біз келдік біздің отыратын жерге. Қазір сіздерге толықтай көрсететін боламын. Міне, осы жерде бізде өзен бар. Осы жерден адамдар өздері балық аулауға да болады, немесе заказ еткізіп алдыртуға да болады. Біз бұл жерге всегда нағашыларымызбен мектеп бастар алдында всегда әр жыл сайын келетінбіз. Бесінші жыл ма, жетінші жыл ма келатырмыз. Біздің туыстар, міне, біз жерге отырамыз дейді, бірақ мына жақта негізі тапшандар бар, мен тапшанға отырғым келген. Әжетханаға барып жатырмыз. Да, ну, перед школой. Біздің балықты осы жерде жасайды, осы жақта қуырып. Қазір сіздерге тщательно көрсетейін. Вот, мына жақта көбінесе орыстар көп, менің ойымша, қазақтардан қарағанда. Сен сен істедің ғой былай. Сулифа. Сулифа. Мынау жынды қумашы, Еркел. Мен сені ұстадым. Мен ұстадым сені. Сен айналу керексің. Ә, қума, қума. Ойнамайсың. Қума, Ойнамайсың. Онда Ақыл делайсың. Екіде. Ондасың ба? Онда айнала салшы, жігіт ұқсап. Тоғыздан тоғыз. Эй, че ты врешь? Достар, біз мынандай кішкентай малявкамен ойнап, мен жеңіліп қалдым, оларды ұстап алып. Кәдімгідей шаршап кеттік па? Достар, осындай балық мен бірге жейтін боламыз. Қазір ғана тамақ ішіп болды, прям қарнымыз бәріміздің тойды. Балық өте дәмді. Және де аздап майлы, бірақ сонда да дәмді болып шыққан. Тони, Тони, балыққа барып келейікші, жүр. Ей, алмайсың ананы. Жүр, балыққа барып келеміз. Раяна, балық мына жақта, мына жақта балық. Ей, не істейсің ол жақта? Не істейсің? Түс. Жүр. Да, не? Ақша жоқ қой, мамадан сұрау керек қой оны. Сенде бар ма 100 теңге? Енді оны қайдан аламыз? Жүр. Аяқта балық көп шықпайтын сияқты. Адамдар ұстайтын, өзің ұстайтын болсаң, балық аулау қиын сияқты, өйткені мен мына жақта бағанадан бері қарап отырмын, әлі ешқайсысында балық ауланбады. Және де осындай ойнайтын, ақшаға сатып алатын осындай ойыншықтар бар. Мынау мысалға бізде 200 теңге. Бұның ішінде тоже осындай кішкентай заттар әйтеуір. Мынау қанша? Мынау көрінбейді ғой. Ана 50 теңге, мынау 100 теңге, мынау 200 теңге, осындай шын тиындарды салып қойған. Мынау да 100 теңге бізде. Міне, түргеннің өзі осындай болады. Және осы жерде осындай аттар бар, үстіне шығып прогуливаться етуге болады. Әрине бұл тегін емес. Мен қазір Малика мен Тамиристің артынан келе жатырмын. Бір жаққа кеткен болатын. Міне олар. Мына жақта біздің туысқандардан, нағашылардан осындай кішкентай ұлдары көп. Біз бағана осы решеткадан, мына жақта решетка болмаған, ол жақтан ар жағымен өтіп, ұшып кіріп кеткен болатынбыз ғой. Мына жақта осындай бәрін тексеріп, қадағалап отыратын адам бар екен. Сол сразу шығыңдар, шығыңдар деп. Одан шықтық. Міне балалар осы. Мына жақта бір қорқынышты жер бар дейді. Адамдар сол жақтан шығып, анда бір бәрі адамдар жиналып сөйтетін жер деп айтады. Но бірақ, мне кажется, бұл өтірік. Мына жақта үшеуміз арбуз жеп жатырмыз. Мына жақта пияз нанмен бірге. Сен құдаңнан білем ғой. Осындай пияз нанды кім жақсы көреді, прям дәмді ғой. Міне бізде әкем мен Раяна балық аулап жүр. Бум, бум, бум. Қайтадан істеші. Чап. Кап, кап. Кап, кап. Ча, ча, ча. Уху. Қазір Раяна екеуміз мына жақта өткім келіп тұр. Қыр суында біз ояқпен жүре алмадық. Сондықтан көпір бар жермен жүрдік. Осымен қайтып барып жатырмыз бәріміз. Әкеміз. Міне артымызбен тазалап кеттік, жинап мусорларды. Маскаға кірмейміз, шөшелейміз. Раяна, жүр. Бәріміз қайтып келіп жатырмыз. Біз бәріміз уже машинаға отырдық, үйге қайтайын деп жатырмыз. Осымен сағат қанша болды? Сағат қанша болды, мама? 7:30. 7:30 болды. Ал дала әлі де жарық. Почти 9 болып қалды, біз бірақ әлі келе жатырмыз. Достар. Менің бүгінгі влогым аяқталды. Соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.